16 күнде Израиль Газа секторына 3250 соққы жасады. Оның 200-і соңғы тәулікте болған. Қарулы қақтығыстар мен әуе соққылар салдарынан 210 содырдың көзі жойылды. Бұл жөнде Израильдегі тілшіміз хабарлайды. Қақтығыстардың ошағы Газа секторының Саджая кварталында тіркелген. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, операция басталғалы бері 600 адам ажал құшты, 4000-ға жуығы түрлі дене жарақаттарын алған.